Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Естай KZ. Бүгін біз бұл Мини ауылы, сол жаққа, прикинь, достар, зомби, мутант, скелеттер шабуылдап жатыр. Сол ах, мен ұрып қатып жатыр. Мылтықпен атып отыр, атып отыр, өлмей жатыр дейсің ғой. Да. На, бәрі бәрі. Ойын қатты, өлтіріп тастады ғой мені. Бір уже тірілгенде нормально скелет, адамдар көп жерде ойын жестко қатады. Сендерме, сендерме. Жоқ, оны ұрмай ақ қой, алыстан атты, не там мылтықты деп келсейші. Бол, мен миниганмен атайыншы, миниганмен. Е, кел, миниганмен. Зомби көп тастады. Е, бро, давай, мен сені құтқарамын, атамыз. Зік, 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 зік. Атамыз, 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 атамыз. Аға, Mortal Kombat пен Mortal Kombat'ın модын қосу деп тез тез жүгіріп. Бірақ мыналар уже ауылды қиратты, мен үйімнен Достар, шықты. Келесі кезеңде. Е.